Күн яхшы болсын, баалы караушылар. Эфирде Каршы Шырткеш телерадиокомпанияның ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова, соңғы хабарларды береміз. Карашай Шыркеш Республикасының башысы Рашид Темрезовтың тапшыруымен Уржигута қаласында заманлы госпиталь ашылған. Мұнда COVID-19-бан ауырғанлар емленеділер. Уржигутадың район больницасы бәрі керекілі медициналық алатларман ажетсізденген. Ауырғанларға дарманлар етседі. Уржигутадың ауыру үйінің бас врачы Марат Шахмановтың білдіруіне көрі, емленуді керексіне таңларға ауыру үйге түсіп басланлар. Олар республикамыздың бәрі районларынан, емқалаларынан түседілер. Ноғай районында COVID-19-бан маразыман ауырғанлардың санынан әлер қиын боладылар. Телефон арқалым район поликлиникасының бас врачы Артур Матакаев хабарлайды. Бізде Карачаево-Черкесия Нагайский районында 17 августынан баслап сөйлеге дейін барады вспышка новой коронавирусной инфекции. Ауританларымызда көп, госпиталерге де ятқарамыз, к сожалению. Сонан себеп бізде өзімізде поликлиникада тағы бригадаларымыз бар, скорой медицинской помощи. Олар күніне екі бригад болып өтеділер. Тағы да дополнительно үйінде инъекции, капельницы делаем. Оналда да екі бригадымыз бар. Онан соң тағы да бізде бригада есть. Мазоклар жиып жүрет аған. Ауритандарымыздан көп, сонан себеп мазокларымызда көп. Біраз қиын болды районымызда положение. Соның себеп саулайына да тілеймен соблюдать масочный режим, соблюдать социальное дистанцирование, өзіңізді сақлаңыз. Күш шағы әдетінші ОРВИ грипп мараздардың өршігі тұған заманы. Республикада грипп мараздан вакцинация басланған. Толық хабар алдыда сюжетті. Республикамызда грипп мараздан вакцинация басланған, медиклердің берген маслағатларына көре прививкаларды заманлыша суықлар басланмай тұрып етпе керек. Бұл зат ауыр тамамлардан сақланмаға амал берек, деп белгілейдер врачлар. Вакцины у нас поступают несколько, поступило уже две партии вакцин, это для взрослого населения. Карашай Шыркеш Республикасы бойынша Роспотребнадзордың етекшісі Сергей Бескакотовтың білдіруіне көре, прививкаларды барысты етіп болмайдылар. Мұнда арбір адемге айырым қарас керек. Вакцинады врачтың тергеуінен соң салмаға болақ. Этого года для того, чтобы до начала вспышечной заболеваемости гриппа у населения успел выработаться иммунитет. Но вакцина делается в любом случае после осмотра врачом. Если у человека есть какие-то аллергические реакции, особенно на яичный белок, если есть какие-то серьезные заболевания, их перечень тоже есть у врачей, то, естественно, они прививки не подлежат вообще в принципе. А отложить необходимо прививку только тем, у кого есть какие-то симптомы простудного заболевания, насморк, першение в горле, тем более температура. Нужно, конечно, дождаться, пока организм переборет эту болезнь, и потом уже прививаться. Сонымен біргесіне Сергей Бескакотов COVID-19-ның өршіккен заманды тілген прививкаларының мәнесі ақында да айтты. Мы не знаем, как будет протекать инфекция в организме человека, который одновременно может получить и вирус гриппа, и вирус коронавируса. Это так называемая микс-инфекция. Тем более, что вот в нынешней ситуации у нас сейчас в республике наблюдается небольшой рост заболеваемости коронавирусной инфекцией, и мы не знаем, что будет у нас и этой осенью, и этой зимой. Поэтому я бы настоятельно рекомендовал населению нашей республики, особенно группы риска, которые контактируют с большим количеством людей, в первую очередь прививаться против гриппа, чтобы защитить и себя от заражения, и защитить тех людей, с кем они ежедневно соприкасаются. Белгілеп озуаға тиесілі біздің құралымызда ел сайын яңы вакциналар шығадылар. Олар бары белгілі грипп штамларының тергеулеріне көре шығарыладылар. Вакцинация бірінші шеретте көз, қыс айларында көп ауритаған адамлерге, қартларға иммунитетлері осы адамлерге керекілі деп белгілейділер медицина құлықшылары. Алимат Матакаев, Альбина Ламкова, Роберт Жугутанов, соңғы хабарлар. Сөйле болса, күн әлі ақында білдіруді қарама шақырамыз. Бүгін Карашай Шыркеш Республикада шуақлық күн. Шыркес қаласында кеше 8-9 градус, күндіз 20-21 градусқа дейін жылынады.
Ногай районында кеше 8-10 градус, күндіз 20-22 градусқа дейін. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Коронавирус пен байланыслы әлдер Ноғай районында күннен-күнге осалланады. Ямаатты қауіфліктан сақлау мұратты. Маслағат сөзілерін Қараша Шеркеш Республикадың халқ иінінің депутаты Мұратхан Михайлович айтады. Күн яқшы болсын, бағыз елдастылар. Бұл мен сізге бірек сөз айтқым келеді. Мұна бұңғы затлар болатанына. Менім анам айтатан еді. Акистатты көрсің, сен оны айтпай осан, күнәсі сен дедім. Айтып осан, күнәсі со әдемді, сен айтқан әдемді дейтан еді. Со көрі мен бұл акистатлерді көремін, соны айтқым келеді сізге. Бұл күнді мұна яу кеген бізім ерлерімізге, халқымызға, мүлетке, көтірі қыралға, со яу біздің әдемлерді йоғыт еді. Соны көрі тұрып, біз бұл үндемей отырмаға керектіміз. Я сәуқалар әлбетте тойға барадылар, тойда құшақласадылар, өвсөділер, әне со маразды юқтырадылар, әкеледер үйлеріне. Бұғынғы күнді көтір ауыларда бізде маразладымдар бек көп бұған. Мен я сәуқа айтқым келеді, қызлар, яслар, тойлар әнтті көп болы қалдыңызда. Етіңіз сабыр, біраз да осын тоқтап тұрыңыз. Тойларда болып, балларда туар. О заманда сіз күлмеге де, өппеге де, құшақласа да заманыңыз болыр. Неге десең, икон әдемлерімізді сауғалақлар, қардаш қауымды сауғалақ, олар яшасалар, сізге созамада дүния ярасық болып көрінек. Егер дей, қайды бағал тойда етсеңіз, икон әдемлеріңіз, маразлы әдемлер кетсен әдінеден, о тойдың көркі болақты. Мен сон үшін сізге айтқым келеді. Мына маразды йоғатек үшін біз үйді біраз отырма керекпіз. Біраз айтқан врачларын етпей керекпіз. Неге десең, біз оларды юқтырған сайын мараз өсе береді. А егер де біз әрбірімізді үйімізді отырып, маразла демлерді біреқа бармай отырсалар, со заманда о мараз юқ болақ, өлік. Неге десең, оны емегі тәусілік. А біз бұғын қанымызды, янымызды жеп, о мараз адемлерімізді тәусіп барятыр. Соны білмей керексіз. Иконлерді айтып ұзыва керек. Сізді тыңлама керексіз. Икон адемлерді біргесеклер айтады, оны дей мараз юқ. Нау өтірік зат деп. Ол өтірік ту, неше әдемлер кеттілер надынядан, ерлері енетлі осын. Соға көре мен сізге тілеймін. О әдемлер тыңламайтан әдемлер, ол халқлардың, бізім халқтың олар врақлары болады. Неге десем, олар бізім халқты йоғатиклер. Соны дей затлар, тиіссіз затлар етселер. Тілеймін сізге. Етіңіз сабыр. Ендігіде көп затлар бізде игі алдымызда болақ. Сон үшін бұынен баслап, нызам, біразда осын өзіңізді ұслап, со затқа мен сізді бек инанамын, сіз менің айтқан сөзімізді естерсіз деп. Ендігіде ям сізге игілікке расяқ көтірімді. Мұндан күнлерді айтулы Ноғай әлім, тәлік үрімлерінің докторы Рамазан Керейтов 77 ясына толаяқ еді. Түркиеде оның естелігіне бағысланып, футбол турнирін озғардылар. Қараңыз бізім репортажды. Атақлы Ноғай әлімі, тәлік үрімлерінің докторы Рамазан Керейтов Түркиеде яшайтан Ноғайларға бізден барған бірінші әдемлерінің санында. Әлі озған өмірдің 90-шы иыларында ол бірінші үлмі конференцияларды қатнасып, соңнан әр ел сайында да Ноғай түрклерінде қонақта болып тұрған. Соның үшін Түркияда яшайтан Ноғайлар Рамазан Керейтовті бек сыйлайдылар, ем оның естелігіне бағыслап футбол турнирін озғардылар. Ем оға Рамазан Хусиновичтің юқларында шақырдылар. Турнирде болғанлардың ішінде Рамазан Хусиновичтің досы, құдасы Юрий Баубекович Карасов та болды. Биыл біз Рамазанды жойдық, бек ерік көтейді, бек ашу болды. Бізім
дрегед ногайн арасында, мында курамында тоногайларын ішінде. Со ман бір бетіміз юатанык, ақылы ман, шырайы ман көтір яқты көрсе таныды. Оны бек мында қайғы ман икон ұзғардық. Со ман Турциядан шақыру келді. Со ноғайлар біледі екен. Ноғайлар бек соға есетеді. Особенно мына Ясиявқа солардан келді. Біз футболдан турнир етеміз. Мына биыл болған турнирді Рамазанға бағыслаймыз деп икон бізге қағыт келді. Болды. Турнирде 8 команда жиылып, деп қарасаң, юрунға яру болы қайды. Яс-яслар, мазалы яслар көтерісті қолында бұн еттілер. Оны біледілер көтерісті. Ер-ерде бұл нұға яштан семирный турнир болған. Бұл яқытағы да нау, со бір кесеганды. Турциядан орда айыр бір команда шықпаға керек. Соны көрдік көтерісі олай. Сөйледік орман, ясларман, қысқа аяқлар кейін, құртқалар кейін, қартлар кейін, айттылар, о, Рамазан, йоқлар кейін деп танысып, ашаптылар көтірісті, құшақлап көтірісті, шақырып, үйіне көтірісті, сонда бек әруіне болды. Айтқаным, бек пайдалы зат болды. Ноғай халықтың тарихыны, оның әдетлеріні, ем тамғаларына саулай яшауын бағыслаған Рамазан Керейтов бірінші кере Түркиядеге барғанда онда ноғайлармен айқасып, кімнің ата-бабалары қайсы яқлардан онда көшіп кеткенлерін, олардың қабырларында болып қайды тамғалары бар екенін білген, ем өзінің үлімі мақалаларында бұз атлар ақында язған. Түркиеде яшайтан бүгінгі ноғайлардың айтуларына көрі, Рамазан ағай олардың көздерін көп затқа ашқан, соның үшінде мұнда оны икон елулықпан ескереділер. Түркиеде футбол ең сүйіклі, ем сыйлы спорт түрлерін бірісі, соның үшінде Рамазан Керейтовтың естелігіне оны бағысланар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Халық есінде яшайды деп аталған Рамазан Керейтов ақында естеліклі көрсетуімізді келек дүйсенбігін қарама боласыз. Яңы Уренгой қаладың күнінде мүлет азбарлары ұйғынланған әділер. Олардың ішінде ноғай азбары ең игісі деп белгіленді. Толы хабар алдыда сюжетімізде. Ел сайын яңы Уренгойда қаладың күні белгіленеді. Әрдайымда мұнда яшайтан ноғайлар өздерінің бірлігін, белсенлігін көрсетіп, ноғайлардың атын сыйман айттырып, қала күнінде қатынасадылар. Яңы Уренгой қаладың мэрі Иван Кастагриздің айтуына көрі, ноғайлар бек яуаплы, өз әдетлерін, маданиятын берік сақлаған әдемлер. Олар мұн тек сұқланма болайық. На протяжении, по-моему, 2-3 лет первые места занимали в конкурсе «Разбогаемый», да? Так что так же держать по-боевому, поделиться своими традициями, обрядами, культурой с нашими жителями и дружно жить в интересах каждой семьи, каждого ребенка и в целом нашего города. Спасибо вам огромное. Спасибо вам, Иван Иванович. Қала күнінде ноғайлар өз азбарларында әдетлі ноғай асларын асып, келген қонақларды сыйлап, ерларын, биулерін, мүлет киімлерін, байрақларын көрсетіп, спорт сынасылар ұйғынлап, бәрі елғанларға да көрім болдылар. Бұз атты ұйғынлауда Яңы Уренгойдың мүлет мәдениет автономиясының башысы Хайырбек Алакаевтың ем оның елдасыларының икон үлесі бар, деп белгілейді автономиядың пресс-секретарі Альберт Тамакаев. Сонымен білдіру бөлігі өз қолын бітірді. Біз алда көрсетуімізді қарама боласыз.